Ассаламу алейкум, қымбатты көрермен, Қазақстан Шымкент телеарнасының тікелей эфирінде жаңалықтары, студияда Нұрсұлтан Абдрашев. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев кеше отандық және шетелдік ақпарат құралдары өкілдерін ақордаға жинады. Кездесуде қоғамдағы соңғы жаңалықтар мен айтулы оқиғалардың барысы кеңінен сөз болды. Журналистер тарапынан қойылған сауал сан саланы қамтыды. Экспо көрмесінің елге берген игілігі латын әліпбиінің жаңа нұсқасы, оқулықтағы олқылық, девальвация, бәрі-бәрі. Тіпті тілшілер мемлекет басшылары бір-біріне қоңырау шалғанда не жайлы әңгімелесуі мүмкін деген қызықты сауалдарын да жолдады. Конечно, смотрю, работаю, смс-ки получаю, только номер, да, телефона? Я президенттерді ұялы телефон ұстайды, бір-біріне қоңырау шалады, бірақ олар тек мемлекеттік деңгейдегі мәселелерді сөз етеді. Я знаю, что у вас состоялся не так давно разговор с президентом США Дональдом Трампом, но, к сожалению, нам мало что известно. Мы бы хотели уточнить, какие вопросы интересно, вы обсуждали. А что вы конкретно хотите уточнить? А я вас сейчас спрашиваю. Не доверяете мне, что ли? Доверяю. Переговоры глав государств – это... Мемлекет басшыларының телефонмен сөйлесуі бұл қалыпты жағдай. Дональд Трамп президент болып сайланған кезде мен қоңырау шалып құттықтадым. Біз ұзақ әңгімелестік. Ол біздің өңірдегі, Ресейдегі, Қытайдағы ахуалға қызығушылық танытты. Одан кейін біз ақш пен араб елдерінің кездесуі өткен Эр-Риядта кездестік. Сосын таяуда экспо көрмесіне келген ақш энергетика министрлігі басшысын қабылдаған болатынмын. Сонда ол риза болып, көрменің ұйымдастырылу деңгейіне таң қалған еді. Барған соң президентіне айтса керек, артынша олмаған телефон арқылы хабарласты. Журналистер билік пен Бұхара арасындағы бірден-бір дәнекер, сондықтан кез келген сауалдың қойылуы заңды. Кездесуде күні кеше ғана өз мәресіне жеткен экспо көрмесі де ұмыт қалмады. Асан мәртебені елбасы, мынау жаңа өзіңіз атап өткен экспо көрмесіне жабылу салтанатында сөйлеген сөзіңізде оның өте табысты өткенін айттыңыз. Жалпы дүниежүзінен еліміздің түкпір-түкпірінен осы көрмені көруге артынып-тартынып тайлы таяғы қалмай қаншама адамның келгеніне бәріміз куә болдық. Сіздің ойыңызша осы көрменің ең басты жетістігі неде деп ойлайсыз? Ең басты жетістігі осы көрмені жеңіп алуымызда. 2 миллион адам келді деп ойлап едік, 4 миллионға жақын адам келді. Жалпы ары-бері келіп шыққанның саны 25 миллионнан асты. Пайдасы көп болды, әсіресе Астанаға, әсіресе Қазақстанға. 1400 Қазақстанның компаниясы қатынасып, құрылыс материалдарын берді, құрылысқа қатынасты. Олар 640 миллиард теңгенің қаражатын игерді. Қонақ үйлердің барлығы толды, ресторандардың барлығы толды. Магазиндер, концертный залдың барлығы толды, олардың барлығы ақша тапты, бизнес көтеріліп, қала бюджетіне үлкен ақша құйылды. Осының барлығы пайдалы, негізгісі бүкіл дүние бізді. 185 мемлекеттің адамдары келді. Қазақстанның облыстардың барлығы өмірі Астанаға келмеген адамдар келіп, барлығы әңгімесі қазір сол болып жатыр. Бұл халықаралық шараның тек экономикаға келтірген пайдалы тұсал, қазақ ғылымының дамуына қосар үлесі тіпті ауқымды. Өйткені көрме аясында жаһандық ғылымның 150-ден астам соңғы жаңалығы таныстырылды. Ұлы ғалым Тесла, Никола Тесла айтқан екен, дүние төңіректің барлық энергия, адамның қимылдаған энергия, желдің соққан энергия, ағаштың қозғалған энергия, найзағайдың энергиясының барлығын жинасақ, адам баласына таусылмайтын энергия табамыз деп. Соның бәрін көрсетуге тырыстық. Жаңалы көзі ашық, көңілі ояу адамдардың барлығы, әсіресе ғылымға ұмтылған адамдар, соның үшінен талай идеялар тапты. Мен жаңа айттым, біздің 1400 ғылыми қызметкерлеріміз болды. Мен министрлардың барлығын тапсырма бердім. Барып, әлкен жаңалықтарды түсіріп алып, ертең күні солармен жұмыс істеп, жаңағы алып келген елдерменен байланыс жасап, барып, үйренетін жағдай жасау керек деп. Елбасы сыртқы күштердің ықпалында кетуден сақ болуды тапсырды, өйткені қазір қазақ жастарына келер басты қауіп осында. Дүниеде неше түрлі ағымдар бар қазір, мысалы. Мынау діни ағымдар болып жатыр. Анау Сирияда қақтығыстар болып жатыр. Олар әр жерден жастарды шақырып, ақша төлеп,
соғысқа бейімдеп соғыстырып жатыр. Соның кейін елдеріңе қайтып жүрді лаңкестік жасаңдар деп оған үйретіп жатыр. Мен білем, бізден де барып жатқан адамдар бар. Ол барып жатқан жастар өзінің орнын тамалмаған мына жерде. Не жұмыс орындасмаған, не білім алмаған. Ана жерде қаражат төлейміз дегеннен кейін соған барып алданып қалады да, олар алғаннан кейін жанұясымен бірге аппарат ұстап алады да, арада келе алмай, қазір жағдайын ойлашы, бәрін ұрып жатыр, бомбылады. Әрбір населенный пункті күнде айтып жатыр, 40-ын өлтірдік, 50-ын өлтірдік деп, оның ішінде біздің де балалар бар. Сондықтан құдай сақтап сондайға түспесін деп ойлаймын, біздің жастарымыз. Ол жерде болашақ жоқ ешқандай. Бүгінгі қоғамдағы діни құндылықтар қалай дәріптелуі керек? Елбасы мұсылмандықтың басты белгісіне тағы тоқталды. Біздің қазақтың қыздары, жалпы қазақтың әйел азаматтары, қыздары еш уақытта бүркеген жоқ. Бұрымдарын салбыратып, шолпыларын сыңғырлатып жүретін қыздарымыз болған. Біздің аналарымыз батыр болған. Жұбайларының жанында жүріп бірге соғысқан, орнынан айза алған. Сондықтан біз сонша ғасырлық тарихымызды алып кеп, бүгін қазір басқаша жолға түсеміз бе? Шолты, шалбар кеген қайдан көрдің шалдарды? Сақалын беліне түсіру мұсылмандықтың кәдесі емес пе? Қай Құранда жазылған, қай мұсылмандықта жазылған? Ол біздің сырқымызды бұзады еліміздің, салтымызды бұзады. Онда тұрған қандай ерекшелік бар? Оған кім қызығады? Сондықтан ол біздікі емес, мен бір рет айттым. Мен айтқаннан кейін мен орында тартын адаммын, өздеріңіз білесіздер. Сондықтан жастарға сондайлардан аулақ болыңдар деген. Бас аяғы 1.5 сағатқа созылған кездесуде 20-дан астам сұрақ қойылды. Тілшілерді қызықтырған сауалдарға елбасы тарапынан тұшымды жауап берілді. Мемлекет басшысы отандық және шетелдік бақ өкілдерімен болған кездесуде Экспо көрмесімен қатар латын әліпбиіне қатысты өз ойын білдірді. Парламентте жарияланған нұсқа қоғамның қызу талқысында. Сол себепті оны ғалымдар әлі де өңдейді. Содан кейін ғана шешім қабылданатынын жеткізді. Шамамен 2022 жылдан бастап бірінші сынып оқушылары латын әліпбиімен білім алуды бастайды. Осы әліпбиге қатысты тағы бір айтылған мәселе қазақ тілінің төл дыбыстарын сақтау және өз тіліміздің негізіне оралу. Әліпбиді компьютерге енгізу кезінде де қиындық болмауы керек, деді елбасы өз сөзінде. Я говорил, чтобы не было крючков, чтобы сразу компьютер можно было поставить. У них есть крючки, точки какие-то, запятые такие. Есть 8 букв, чисто казахский звук. Вот их надо изобразить. В этом весь вопрос. Солай ғой? Басқасының барлығы тәрімізге белгілі. Маған келіп, ғалымдар айтқаннан кейін айтты, мынаны қазір сіз жарлыққа қол қойыңызды шығарыңыз, соның кейін жұмыс істемейді, болмайды. Халық түгел, асығатын істемесі жоқ, қарасын. Я предложил обсудить в парламенте. Парламент обсудил, высказались все замечания свои. И сейчас детали, когда будет консенсус, ученые, языковеды, историки придут к одному согласию и скажут, я тогда объявлю о новом алфавите. И это не означает, что завтра этот алфавит начнет работать. Кириллица свою роль продолжит играть, потому что на этом написаны многие наши произведения писателей, наук и так далее. Поэтому вот те, кто пользуется кириллицей, говорит на русском языке, они могут не волноваться. Далее. Нам надо готовить преподавателей. И по моим данным, где-то вот, к 2022 году с первого класса начнется преподавание на латинице алфавите. 18 миллион адам болса, сонша пікір болады. Дей тұрғанмен латын әліпбиін таңдағанымыз күмәнсіз дұрыс. Ұлттық академиялық кітапханада зиялы қауым өкілдерімен кездескен еліміздің мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы осылай деді. Оның ойынша талқылауға ұсынылған әліпби соңғы нұсқа емес. Көптің сүзгісінен өткеннен кейін ғана нақты шешім қабылданбақ. Жиналған жұртшылық жалпы латын әліпбиіне көшу тағдырлы шешім екенін бірауыздан мақұлдады. Әлбетте, мұндай жауапты істі халыққа түсіндірудің басында зиялы қауым өкілдері тұруы тиіс. Сондықтан барша қазақстандықтар бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып бірігу керек деп тарқасты жиналғандар.
Бұл жерде біз қазақтың тілін латынның тіліне ауыстырмаймыз. Біз қазақтың тілінің өзінің әуезділігі де, мәнділігі де, шырайлылығы да сақталып қалу керек. Ең негізгі әліпбиді де қазақ әліпбиін латын әліпбиіменен таңбалау ғана. Отандық тұрғын үй секторында сапалы үй салып көш бастаған Бигроу Констракшн енді Шымкентте ірі жобаларды қолға алады. Бұл туралы облыс әкімі Жансейіт Түймебаев пен құрылыс компаниясы басқарма төрағасының орынбасары Нұрдәулет Әкімжановтың кездесуінде айтылды. Басқосуда тараптар күнгейде бой көтеру тиіс әлеуметтік нысандар мен зәулім ғимараттар жайын талқылады. Жиында BI Group Construction-ның бизнесі дамыту бойынша басқарушы директоры Аян Зекерин компанияның тарихымен алдағы мүмкіндіктерін таныстырды. Оңтүстік үшін ойластырылған жобаларын ұсынды. Өз кезегінде облыс әкімі компания жетекшілігін Шымкент Сити жобасына мектеп, балабақшалар мен ауруханаларда, атап айтқанда онкологиялық орталық пен туберкулезге қарсы диспансерді, сонымен бірге спорт кешендерін салу жұмыстарына қатысуға шақырды. Жиын қорытынсы бойынша тараптар алдағы уақытта ұсынылған жобалар аясында нақты келісімдер жасасып, уағдаластық орнатуға бекінді. Айта кету керек, BI Group Construction Қазақстанда номері бірінші әлем нарығында 185-ші орында құрылыс компаниясы. 22 жылдан бері түрлі ауқымды жобаларды жүзеге асырып келеді. Компанияның өткен жылғы айналым қаражаты 920 миллион ақш доллары болып, 1200 шақырым автожол мен 3 миллион шаршы метр тұрғын үй және коммерциялық нысандарды салуға мұрындық болған. Нақтырақ айтсақ, Астана Экспо 2017 халықаралық көрмесі нысандарын Назарбаев зияткерлік мектептері салуға қатысқан алпауыт ұйым. Жалғастырамыз. Халықты арзан және сапалы энергиямен қамтамасыз ету үшін қашанда бас назарда. Бұл бағытта шағын өзендер мен арналардың суын тиімді пайдаланған жөн. Өңір басшысының бастамасымен Қазығұрт ауданында шағын ГЭС-тің жұмысы сынақтан өтуде. Төрт елді мекенді жарықпен қамтамасыз етуге қауқарлы кәсіпорынның ісі нәтиже берсе, ауданда шағын ГЭС-тер көптеп салынады. Сәлем консалтинг жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне қарасты шағын гидроэлектр станциясы үлкен кескен каналының бойында орналасқан. Кәсіпорын соңғы үлгідегі заманауи технологиямен жабдықталған, жылына 6,2 миллион киловатт электр энергиясын өндіре алады. Ал жаңа жобаны жүзеге асыру үшін 400 миллион теңге қаржы жұмсалып отыр. Осы таңда бір генератор істеп тұр. Бұл бір генераторымыздың өзі 380 киловатт беріп тұр. Құдай қаласа, бұл бір үш генераторда қосылған кезде 1000 киловаттан артық энергия береміз деген ойымыз бар. Гидроэлектр станциясы сағатына 1000 киловатт энергия өндіреді. Осы нысанда 10 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Бұл су күші бізде күшін беріп, арай су күйінде ағып шығып кетеді бізде. 1 грамм су қолданмайды, өзі толық қайтадан өз арнасына түседі. Бүгінгі таңға біз толық қуаттылыққа шыққан жағдайда Қазығұрт ауданының 5-тен 1 бөлігін қамтитын мүмкіншілігіміз бар. Яғни 5 мегаватт қолданудың 1 мегаваттын біз шығарамыз. Серіктестік өз өндірген энергияны оңтүстік жарық мекемесіне 1 киловатт қуатта 16 теңгеден сатады. Бүгінгі таңда бұл мекеме жаңартылған энергия көздерін қолдау жөніндегі қаржы есеп айырысу орталығы жауапкершілік шектеулі серіктестігімен келісім шартқа тұрып, өткізген электр қуатының ақысын алып отыр. Қазығұрт ауданынан Нұрмахан Кенжехан, Алпамыс Қалботаев, Мұхам Молдадос, оңтүстік ақпарат. Ғаламдық ғылымның ғажап жетістіктері паш етілген Экспо көрмесінің жоғары дәрежеде өтуіне әр өңірдің сіңірген рөлі орасан. Бұл шарада елдігіміз, бірлігіміз, білімдегі білігіміз және қонақжайлығымыз сыналды. Ал осы тұрғысынан алғанда еріктілердің еңбегі зор. Сүтіктен бұл сапта 150 қыз шетел қонақтарын, ұл қыз шетел қонақтарына тік тұрып қызмет етті. Сол топта Қазақстан инженерлі педагогикалық халықтар достық университетінің 17 студенті де бар. Белсенді жастарды білім ордасының басшысы арнайы марапаттады. Өңірімізден шыққан белсенді жастар Астанаға қаржы табу үшін емес, халықтың абыройы үшін арнайы барды. Олар жай ғана жастар қатарын көбейтпей, шетелдіктерге аудармашы қызметін көрсетті. 40 күн бойы аймағымыздың айбынын асқақтатты.
Біздің мақсатымыз болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласын талқылау, насихаттау және Экспо 2017 көрмесіне қатысушыларды марапаттау болып табылады. Осы жерде айта кететін жай, біздің университеттен Экспо 2017 көрмесіне 17 ерікті жастар қатысып, волонтерлар түрлі павильондарға бөлініп, қазақ, орыс, ағылшын тілдерде аудармашы қызмет түрлерін жасап, өздерінің білімдерін, тәжірибелерін шындап қайтты. Ерікті жастардың бірі Бабурбек Хамрақұлов университетте шет тілі мамандық бойынша тәлім алады. Озат студент Елордадағы күндер білімді шыңдады. Тәжірибе жинақтауымызға септігін тигізді дейді. Бабурбектің теориялық білімі өзі қызмет еткен туристердің де көңілінен шыққан. Шетелдіктер қазақ жастарының жан жақтылығына тәнті болыпты. Мен билет сататын орында, яғни кассада тұрдым. Сол жерде мысалыға шетел азаматы болсын, осы Қазақстан азаматы болсын, келіп билеттерді мысалға тұру құны және де Экспоның ішінде қандай мысалға ең жақсы жерлерді, мысалға ең зор жерлеріне қайсына барамыз, соларды айтып тұрамыз келген қонақтарға. Билеттің тұратын бағасы және де бүгін мысалға әр күнде бізге жаңадан программа беріледі. Сол программаны сол келген адамдарға барлығы айтып тұру керек. Бүгін мынандай жерде мысалға осындай іс-шара болады, қатысыңыздар, барыңыздар деп. Басқосуда мақтау марапаттан бөлек елбасы мақаласы төңірегінде орамды ойлар айтылды. Рухани жаңғыруға жетелейтін өскелең ұрпақ, жұдырықтай жұмылған жалынды жастарға бағынбайтын белес, алынбайтын қамал жоқ. Бұл топ білім бәсекесінде төтеп беріп, елбасы шегелеп айтқан үш тілді меңгеру әлеуетін көтеруге мүдделі. Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Мұхан Мұратұлы, оңтүстік ақпарат. Елбасының рухани жаңғыру болашаққа бағдар мақаласын іске асыруға Әл-Фараби ауданында қардагерлер алқасы да атсалысуда. Олар тәрбиенің тамаша үлгісін көрсететін зиялы қауым өкілдері мен зейнеттегі тау тұлғаларды бір ортаға жинады. Оқушылар мен студент жастарға мәні терең әңгімесін айтты. Мемлекеттің бірлігі жарқын болашағы аналардың қолында. Себебі ол шағын отбасының шырағын жаға отырып, елдің тұтқасын ұстар ұрпақты тәрбиелейді. Осылай деген жиын қатысушылары елбасы жүктеген міндеттерді орындап, ұлттық кодты сақтауда аналардың рөлі орасан деді. Ұлттық код дегеніміз өзіміздің күнделікті басымыздан өтіп отырған тұрмыс тіршілігіміз, әдет-ғұрпымыз, салт-дәстүріміз. Ең ақыры қарапайым ғана келе жатырған кісіге қазақ орнынан шықтым, келіңіз төрге шығыңыз деп төрін ұсынуының өзі біздің ұлттық кодымыз. Қонаққа құшағын жайып, өзінің жемеген, балаларына бермеген қимасын қонағының алдына қойған бірден бір жер шаһардағы ұл қазақ екен. Кештің басты қонағы Дариға Жансейітова. Ол бар өмірін баланың сауатына шоғарнаған жан. Өңір басшысы Жансейіт Түймебаевтың ұлағатты ұстазы. Айтулы шарада жастарға өзінің жүріп өткен өмір жолын айтып, әрбір қиындықтың артында бір жақсылықтың күтіп тұратынын түсіндірді. Шарамыздың бірден бір мақсаты мынау жастарымызға тәрбие беру жөнінде ананың, әженің сондай рөлі туралы үлкен әңгіме болмақшы. Себебі үйдің оттың басын берекесі де жастайынан өзінің ұрпақтарында тәрбие беруде әженің, ананың рөлі өте үлкен. Және отбасының берекесін, солардың тыныштығын сақтайтында осы ана әжелер. Басқосуда Дариға ападан басқа ел алғысына бөленіп, егісімен көзге түскен кейуаналар мен жүздің жүзін көрген әз әжелер де болды. Олар алқалы топтың бар сауалына жауап беріп, өмір өткеліндегі қызықтар мен қиындықтарды айтты. Ел үшін еңбек етіп тер төккендердің қызметіне жастар алғыс білдірді. Бұл жиын рухани жаңғырып, болашаққа бет алу үрдісі тау тұлғаларға тағзым етуден басталатынын тағы бір дәлелдеді. Айжан Ашырхан, Батыр Оразбеков, Мұхан Мұратұлы, оңтүстік ақпарат. Шымкенттегі Абай кітапханасында жас қалам иелері жазушы ақын Атамбек Наурызбен кездесті. Басқосу кеш иесінің 60 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылды. Рухани жаңғыру, ұлттық кодты сақтауды негізге алғандар елбасы мақаласын қолдау пікірлерімен бөлісті. Отты ой, отты шығармалармен кеңінен танылған жазушының журналистикада да өзіндік қолтаңбасы бар. Атпал азамат жазған дүниенің қадірі кете жазаған тоқырау жылдары ұлт идеологиясы үшін бар күшін сарп етті. Шымкент келбеті оңтүстік Қазақстан газеттерінде талай жыл талмай еңбектен.
Қаламгер қатарластары кешегі әдебиеттің қиындығын бүгінгінің мүмкіндігімен салыстырды. Оқырманды терең ойға жетелейтін татымды дүние жазуған дед. Бас қосып отырған жиынымыз сол бір әдемі қаланың, көрікті жасыл қаланың мерекесінің бір баспалдағы. Яғни бұл жерде жеке адамның, мәселен, менің 60 жасқа толған мерейтойымның шегінде ғана емес, барлық ойлы, мазмұнды сөз тыңдағысы келетін, сондай бір шуақты әндер естігісі келетін, көңілді күйлер тыңдағысы келетін адамдардың бас қосуы деп есептеймін. Тұла бойы тұнған өнер, осындай тақырыпта өрбеген кеште ақынның кітаптарымен жазған туындылары талданды. Жастарға берер тағылымы мен тәрбиелік мәні айтылды. Жиын қос буынның әдебиет саласы бойынша тәжірибе алмасуына жарады. Бүгінгі Атанбек Наурыз атамыздың шығармаларын оқуға көбіне кеңес береді. Оның шығармаларын оқу тиімді, өзімнің көңілімен жайлы, жаттауға да ыңғайлы өлеңдер. Бүгін сол жетекшіммен бірге осында Абай кітапханасына келдім. Бірнеше прозалық және поэзиялық кітаптың авторы Атамбек Наурыз туындылары терең ойлы, кең мағыналы. Алпысты алқымдаған ақынның өлең жырлары кез келген жас қаламгерге өмірлік азық. Дана Мырзахадар, Перизат Биназарқызы, Абай Құралбаев, Бақыт Байларов. Оңтүстік ақпарат. Жалтарым жалғастырамыз. Шымкентте азаматтарға өзім полиция қызметкерім деп таныстырып, ақша бопсалаған алаяқ ұсталды. Жалған форма киіп, жалғанды жалпағынан басқан келіншек 36 жаста, алты баланың анасы екен. Ал облыстық көші-қон полициясының мамандары мигрант шарасы арқасында 2 күнде елімізде заңсыз жүрген 413 шетел азаматын әшкере етті. Алаяқ полицейдің соңғы құрбаны Шымкент қаласының 53 жастағы тұрғыны болыпты. Оны өзін құқық қорғау саласында қызмет істеймін деп таныстырған полицей мүгедектігіне байланысты тіркеуге қойып көмек көрсетемін деп сендірген, кейін қолына жалған анықтама ұстатып 100 000 теңге ақшасын алып із суытады. Бірақ өтірік өрге баспайды. Полицейлер оны көп ұзамай-ақ қолға түсірді. Күдіктінің үйін тінту кезінде полиция лейтенантына берілетін шен мен басқа да заттай дәлелдемелері бар униформа табылды. Қазір оның үстінен алаяқтық бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Күдіктінің 4 фактіге қатысы бар анықталуда. Ал полицейлер 36 жастағы алаяқтың арбауына түскендер болса, 102 нөміріне хабарласуды сұрайды. Ал облысты заңсыз жүрген шетел азаматтарының 81-інде тіпті жеке бастарын куәландыратын құжаттары да болмаған. Олардың біразы көрші өзбек елінің азаматтары. 18 еңбек мигранты Шымкенттегі коммунизм елді мекенінде құрылыс жұмыстарын жүргізіп жатқан жерлерінде ұсталды. Мигрант жедел алдын алу шарасы кезінде полицейлер 477 құқық бұзу фактісін анықтады. Олардың 413-і шетелдіктерге қатысты. Көші-қон саласындағы заңнаманы бұзған 148 азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылса, 77 тұлға өз елдеріне қайтарылған. Сондай-ақ осы заңсыздыққа қатысы бар деп танылған еліміздің 64 азаматына қатысты қылмыстық іс қозғалды. 1,5 миллион теңге көлемінде айыппұл салынды. Оларға ешбір құжаты жоқ азаматтарды еңбекке тартқан деп айып тағылған. Мақсұт Жарылқасын, Дана Мырзағадыр, Мұхан Мұратұлы, оңтүстік ақпарат. Кезек спорт жаңалықтарында Астана футбол командасы Еуропа лигасының топтық кезеңінде алғашқы матчын өткізіп, сырт алаңда Вильярреал клубынан жеңіліп қалды. Сондай-ақ Геннадий Головкин мен Сауль Канело Альварестің гонорары белгілі болды. Спорт топтамасында толығырақ. Астана футболшылары Еуропа лигасының топтық кезеңінде сырт алаңда өткен кездесуде Испанияның Вильярреал клубынан жеңіліп қалды. Ойын 14-ші қыркүйекте Эстадио де ла Серамика стадионында өтіп, 3-1 есебімен аяқталды. Бірінші голды алаң иелері салды. Бұл 16-ші минут болатын. Италиялық шабуылшы Никола Сансаны көзге түсті. Екінші таймда Астана есепті теңестірді. Гол авторы қорғаушы Юрий Лагвиненко, ганалық форвард Патрик Твумасидің бұрыштамадан көтерген добын баспен қақпа торында тулатты. Алайда тең есепті сақтап тұру мүмкін болмады. 75-ші минутта Седрик Бакамбио алмасып гол соқты. Тағы бірнеше минут өткенде Вильярреалдың ресейлік жартылай қорғаушысы Денис Черешев отандық клубтың қақпасына доп салды.
Геннадий Головкин мен Сауль Канело Альварестың гонорары белгілі болды. The Telegraph басылымның мәліметінше, Головкин мен Канело 15 миллион доллардан кепілдендірілген гонорар алады. Бұл екі боксшы үшін де рекордтық сома. Айта кетейік, спортшылар ақылы трансляцияларды сатудан түскен табыстан да үлес алады. Golden Boy Promotion басшысы Оскар Далахояның болжауынша жекпе-жек 1,5 миллион шамасында PPV жинап, 100 миллион доллар кіріс келтіреді. Бұл соманың 60% боксшылар арасында бөлінеді. PPV-ден түскен табыстың негізгі бөлігін Канело алады. Сонымен қатар боксшыларға билет сатудан түскен табыстан да үлес беріледі. Бұдан бұрын жекпе-жектің билеттері 2 аптаның ішінде сатылып кеткені хабарланған болатын. Нұрсұлтан Абдрашид, Бақыт Байларов, оңтүстік ақпарат. Біздің ақпараттарын shimkenttv.kz сайтынан барлық әлеуметтік парақшалардан оқып біле аласыздар. Қазіргі айтарымыз осы, болашағымыз бірлікте екенін ұмытпайық. Назарларыңызда сенбі 46-тің 16-шы жұлдызына болжаған ауарай мәліметі. Облыс аумағында күн ашық, сынап бағанасы күндіз 30 градусқа дейін көтеріледі. Түнде 21 градус жылы болады. Шымкентте де күн райы ашық, күндіз 25, түнде 17 градус нөлден жоғары. Ауарай болжамының демеушісі Қазбелтехника саудайы. Казбил техника саудайы, Мерседес және маз жолаушылар автобустарының жаңа үлгілерін ұсынады. Экологиялық стандартқа сай автобустар. Мүмкіндігі шектеулі жандарды да тасымалдауға ыңғайлы. Күрделі жүк тасымалдауына арналған маз техникасы. Амкадор экскаваторлары мен бульдозерлері. НТЗ тракторларының кез келген үлгісін сатып алуыңызға болады. Казбил техника саудайынен Беларусия, Россия елдерінің техникаларын лизингпен несие арқылы алуыңызға болады.